Алматыда басталған Алматы фильм кинофестивалі өз мәресіне жетті. 5 күнге созылған шарада ұсынылған туындыларды 10 мыңнан аса көрермен тамашалаған. Өйткені қос кинотеатрда оларды тегін көруге мүмкіндік туды. Сондай-ақ бүгін кинобәйгедегі жеңімпаздардың есімі анықталады. Әзірге фестивальге төрелік еткен қазылардың кімді кіл мықты деп танығаны белгісіз. Мәдени шараның жабу салтанатында жүрген әріптесім Жадыра Омаржан тікелей эфирде айтып беруге дайын. Жадыра, халықаралық деңгейдегі өнер көрсететін жалпы ең соңғы болып қандай кино болмақ? Қайырлы кеш, әйгерім, тағы да қайталап өтейін. Біз қазір республика алаңында тұрмыз. Тұңғыш рет өтіп жатқан Алматы фильм кинофестивалінің бүгін соңғы күні, естеріңізге сала кетейін, жабылу салтанатына дейін кино сүйер қауым 30 шақты картинаны тамашалап үлгерді, ал оны конкурстық бағдарламаға қатысты. Байқаудан тыс фильмдер бөлімдерге бөлініп көрсетілді. Көрермендер «Рисуя жизнь», «Горизон», «Хрусталь», «Вулкан» сынды шетелдік және отандық картиналарды тамашалады. Ал байқаудағы қазылар алқасы мүшесінде «Айка» фильмінің продюсері Гүлнар Сәрсенова, Марк Рускар, Роберт Минков және Алексей Петрухин сынды киногерлер төрелік етті. Еске сала кетейік, осыған дейін шараның соңғы күнінде Ақан Сатаевтың «Бизнесмендер» фильмі көрсетіледі деп жоспарланған еді. Дегенмен енді қазылар алқасы байқауда үздік аталған туындыны көрсететін болып шешкен. Жүлде туралы бір ауыз сөз, гран-при иесіне 3 миллион теңге беріледі, ал үздік режиссер 2 миллион теңгені қанжығасына байлайды. Үздік актер мен актриса және қазылар алқасының арнайы жүлдесі бар, ол номинацияға 1 миллион теңге беріледі. Айта кетейік, фестивальге қатысушы фильмдердің бағасын танымал киногерлер берген болатын. Қай туынды кинофестивальде үздік атанатынын білмеймін, болжай да алмаймын, бірақ Әділқазы мүшелері әділ баға беріп, тыңнан түрен салғанына ғана гран-при бұйырады деп ойлаймын. Мұндай шара бізге ауадай қажет. Қазақстанда кино өндірісі даму үшін туындыны көбірек түсіре беру керек. Айта кетейік, кинофестивальдің жабылуында кинематография саласындағы тұлпар атты ұлттық сыйақы да табысталады. Сондай-ақ фестиваль аясында бизнес-форумдер де өткізілді. Онда отандық киноның даму келешегі, картинаны басқа елдерге экспорттау, жалпы кино өндіріс мәселелері, кинематографияны Алматының туристік әлеуетіне айналдыруға ықпалдастыру мәселелері де талқыланған болатын. Оған қоса фестиваль аясында Алматы фильм комиссиясы атты арнайы құрылым құрылмақ. Ол қала мен облыста қазақстандық және шетелдік кинематографистерге түрілім кезінде көмектесетін болады. Ал қай туындының шынында да кіл мықты атанғанын сіздер сәл кейінірек білетін боласыздар. Мендегі бар ақпарат осы, сөз сізгіні студияда. Рахмет, Жадыра, жарайсың, маңызды мағлұматыңа үлкен рахмет. Студиямен тікелей байланысқа қосылған әріптесім Жадыра Омаржан болатын.